Ассаламу алейкум. Эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Соңғы 5 жылда Қазақстанның Орталық Азия елдерімен тауар айналымы 42% өсіп, 6,3 миллиард доллардан асқан. Жақын арада бұл көрсеткішті 15 миллиард ақш валютасына дейін жеткізген жөн. Қырғызстанның Шолпан Ата қаласында өтіп жатқан Орталық Азия мемлекет басшыларының 4-ші консультативті кездесуінде Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев осылай деп мәлімдеді. Президент Орталық Азияны қауіпсіз, жайлы әрі экономикалық дамыған аймаққа айналдыру жөнінде 5 ұсыныс айтты. Соның бірі, шекарадағы тұрақтылық. Президенттің пайымынша, мемлекетаралық шекарадағы әрбір атыс тек сол елдерге ғана емес, бүкіл аймаққа ауыр жаңғырық болып естіледі. Бұл мәселені тек бейбіт жолмен шешуге болады, басқа балама жоқ, деді Қазақстан президенті. Бұдан бөлек мемлекет басшысы сауда-экономикалық хабтар желісін іске қосу, экспорт көлемін арттыру, аймақтық транзит тізбегін кедергіден тазарту, Орталық Азияны экологиясын сақтау, білім және ғылымды бірлесіп дамыту туралы ұсыныстарын жеткізді. Президент Қырғызстанда Қамбар атасу электр станциясы құрылысының жобасы туралы Қырғызстан және Өзбекстан тарапымен жемісті келіссөздердің жүргізілетініне де айтып өтті. Қырғызстанның Шолпан Ата қаласында өтіп жатқан Орталық Азия мемлекет басшыларының 4-ші консультативті кездесуінің қорытындысы бойынша 6 құжатқа қол қойылды. Ішіндегі ең маңыздысы Орталық Азияны дамыту мақсатында достық, тату, көршілік және ынтымақтастық туралы шарт. Сондай-ақ тараптар аймақаралық ынтымақтастықты дамытудың 2 жылдық жол картасы мен Орталық Азия үшін жасыл күн тәртібі деп аталатын өңірлік бағдарламаға қол қойды. Президент Қасым Жомарт Тоқаев бүгінгі жиында сондай-ақ инвестиция тарту мәселесіне кеңінен тоқталды. Өңірдің әлеуметтік экономикалық тұрақтылығын нығайту көп жағдайда инвестиция тартудың тиімді шараларына байланысты. Халықаралық сарапшылардың бағалауы бойынша біздің тікелей шетелдік инвестицияларды тарту алдағы 10 жыл ішінде 170 миллиард долларға дейін көлемде. Оның ішінде шикізаттық емес салаларға шамамен 70 миллиард долларға дейін бағаланады. Бұл тұрғыда Астана халықаралық қаржы орталығы өңірлік жобаларға тікелей және портфельдік инвестицияларды ынталандыру үшін тиімді платформа бола алады. Орталықта әлемнің 64 елінен 1400-ден астам компания тіркелген. Біз Астана халықаралық қаржы орталығы алаңындағы екі жақты және көп жақты ынтымақтастықтың кез келген форматына ашықпыз, деді еліміздің президенті. Президент Қасым Жомарт Тоқаев осы Орталық Азия елдері арасындағы архив және зерттеу деректерімен алмасу үшін біріктірілген онлайн платформа құруды ұсынды. Орталық Азия мемлекеттері басшыларының 4-ші консультативті кездесуіне қатысқан мемлекет басшысы аталған елдердің ғылым академиялары арасында тығыз байланыс орнату қажеттігін айтты. Мемлекет басшысы Орталық Азия халықтарының бай тарихы мен мәдени мұрасын дәріптеу бірлескен жұмыстың маңызды бағыттарының бірі екенін жеткізді. Ол үшін этнографиялық және тарихи зерттеулерді, сондай ғылыми еңбектерді басып шығаруды бірлесіп ұйымдастыру қажет, деді. Сондай-ақ мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев аймақтық телеарна немесе интернет сайт құруды ұсынды. Ақпараттық кеңістікте бұл аймаққа зиянын тигізетін келеңсіз құбылыстардың алдын алу үшін ынтымақтастықты күшейту керектігі айтып, біз қарым-қатынасымызды бұзуды көздеген кез келген іс-әрекетке қарсы бірігуіміз керек, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Соңғы кездері Орталық Азия елдерінің өзара интеграциясы байқалады. Президент осы тұста өзара ынтымақтастықты арттырып, инвестицияны көбірек тарту жайлы ойларын бүгінгі жиында айтты. Ендеше бүгін біз қазір сарапшымен тікелей байланысқа қосыламыз. Біз осы ретте сарапшыларымызға өзіміздің сұрақтарымызды дайындап та қойған едік. Айдар Әмірбаев. Қалыңыз қалай, Айдар мырза? Денсаулығыңыз жақсы ма? Ассаламу алейкум. Барлығы жақсы. Уағалейкум ассалам. Айдар мырза, енді бүгінгі консультативтік жиын жайлы басынан аяқ айтып отырудың қажеті жоқ сияқты, өйткені өзіңіз де хабардарсыз. Жалпы енді сұрағымды осы қайталай өтсем, жоғарыда мәлімет бердік. Осы инвестицияны көбірек тарту жайлы да Қасым Жомарт Кемелұлы айтып өтті. Осыған өзіңіздің көзқарасыңыз қалай? Енді инвестициядан бұрын ынтымақтастықты арттыру керек деп айтып өтті. Меніңше, әрине, біз 30 жыл бойы жалпы Қазақстан енді ашық экономикасын қалыптастырды ғой. Және бұл модельді жалпы осы бүкіл Орта Азияға кеңейтуге керек сияқты болып жатыр. Қасым Жомарт Кемелұлы айтқандай, 170 миллиард долларға таман инвестиция
келуі мүмкін жалпы Орта Азияға. Оның ішінде 50%, 50%-ға жақын жалпы инвестициялар шикізатсыз жалпы өндірімге пайымдалған жалпы инвестицияға мүмкіншілік бар. Сондықтан жалпы осына біздің өлкеміз үлкен инвестициялық потенциалы бар екен көріп отырмыз. Оған енді өз президентіміз және оның әріптестері бәрі келісіп отыр. Жалпы Орта Азия қазір қарасаңыз, бүкіл мына алпауытты мемлекеттер бір-бірімен қақтығыста, жалпы санкциялық режимдерде болғандықтан жалпы Орта Азия нақты экономикалық жағынан тұрақты регион айналуы үшін жалпы ашық экономикасын, ашық моделін қалыптастыру және инвестицияларды көбірек тарту мәселесін өзге қоюға керек болып отыр. Меніңше жалпы бұл ұсыныс өте барлық мемлекеттерге, әсіресе осына Орта Азиядағы орналасқан Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан. Түркменстан мысалы ол нейтралды статус болса да, бәрібір жалпы оған да инвестиция қажет. Осы Қазақстанның жалпы үлгісіне қарап, жалпы осындай бір ашық экономика инвестицияға жалпы әртүрлі салаларға мүмкіншілік тудыру және заңдарды жаңарту мәселесін қозғап отыр. Бұл енді меніңше жалпы экономикалық жағынан өте тиімді үрдіс деп айтқым келеді. Жаңа айтып өттіңіз, енді Орталық Азия өз алдына аймақтық елдердің бірігуі жалпы жақсы нәтиже береді деп. Одан бөлек енді қазір жыл сайын емес, ай сайын өзгеріп жатқан геосаяси ахуал бар. Еуропадағы, Украина тағысын тағы. Енді жарайды, сіз жаңа жоғарыда айтып өттіңіз, осы Азия мемлекеттері әуелден, бұдан бізге дейін де Орталық Азия талай алпауыт мемлекеттердің, империялардың күре тамыры, Жібек жолын айтпаған өзінде, басқасын айтпаған өзінде. Енді экономикалық тұрғыдан бөлек қандай бізге берер пайдасы бар осы мемлекет басшыларының бірігіп бүгінгі Орталық Азия мемлекеттерінің бір мүддеге тоғысып жатқаны? Мен енді халық арасында жалпы бірге көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Сондықтан мысалы мына біз енді әрқайсымыздың өзіміздің жеке ұлттық бағдарламаларымыз бар, жалпы экономикалық модельдеріміз бар, бірақ та бірігіп істеген жалпы осы бір үлкен бір кеңістік, үлкен бір нарықты қалыптастырсақ, жалпы ол барлық халықтарымызға да тиімді, пайдалы нәрсе болып табылады. Мысалы қазір қарасаңыз, мына Қытай мен Еуропа арасындағы жалпы қарым-қатынастар, әсіресе мына сауда-саттық жағынан алатын болсақ, біз тек қана осы екі ортада отырып, ар жаққа бер жаққа қарап отырсақ, ешбір пайдасыз отырыс болады. Ал мысалы бәріміз бірігіп бір өндіріс жасасақ, оның жалпы мысалы Қытайдан келе жатқан бір тауарларды, оларды өзімізде тағы өндіріп, ары қарай мысалы дамытып, оған енді прибавочный стоимость дейді ғой, соған тағы қосып ақшасын ары қарай сатса, ол біздің экономикаға аса пайдалы деп айтуға болады. Және мысалы бүкіл барлық халықтарымыз, Орта Азиядағы халықтар қосылып бірге істесе, ол әрине ол нарық жағынан да оның жалпы сапасы, саны жағынан да үлкен бір мүмкіншілік тудырады. Және тағы Қасым Жомарт Кемелұлы айтқандай, жалпы мына транспорттық, логистикалық жалпы хабқа айналу, ол да бір үлкен бір мүмкіншілік. Мысалы біз тек қана Қазақстан арқылы ғана тауарларды тасу мәселесі емес, бүкіл Орта Азияда экономикалық мүмкіншіліктерді пайдалану және олардың потенциалдарын, олардың мысалы шикізат жағы болсын, мысалы ана ауыл шаруашылық өндірістері, тағы басқалар, олардың да мысалы мүмкіншіліктері бар. Оларды да мысалы қазір жүзеге асыру пайдалы деп айтуға болады. Айдар Мырза, иә, бүгінгі жиында Шолпан атадағы мемлекет басшысы сүйікті, жілікті пікірлерін ортаға салды. Жалпы Орталық Азия тарихының біз
барлығы тағдырдас мемлекеттер ғой, шыны керек қарап отырса. Соның ішінде осы тарих демекші, осы Орталық Азия мәдениетінің тарихы мәдениет әлі күнге дейін толық ашылмай отыр. Бүгін Қасым Жомарт Тоқаев осы үш елдің ғалымдарына бірлесіп жұмыс істеуді ұсынды. Мына жерде айтқан екен, ғылым академиялары арасында байланысты күшейту. Осы ретте мұрағаттардағы деректерді біріктіретін онлайн платформа ашуды ұсынды. Бұл туралы не ойлайсыз? Мысалы айтайын дегенім, біздің қаншама еліміздің мәдениеті, тарихына, әдебиетіне қатысты құнды мәліметтер, жәдігерлер, құжаттар Ташкенттің архивіне жатыр ғой. Ол жағынан бізге қол жеткізу оңайырақ болатын шығар осыдан кейін. Әрине, мен өзім ғылым академияда жұмыс істеймін. Жалпы саяси зерттеу орталығының басшысымын. Сондықтан бізге мысалы бір-бірімізбен қарым-қатынас жасау және мысалы коммуникациялық ғылыми коммуникацияны дамыту, ары қарай мысалы бірлесіп жасаған проектілерді жүзеге асыру және мысалы өзіңіз айтып кеткендей мына архивтік деректерге мысалы қол тигізу, ол да бір үлкен бір қазына деп айтуға болады. Ортақ қазына ғой бәріміз. Біз мысалы мына қазақ жағымыздан жасаған істеріміз мысалы өзбек ағайындарымыз да пайдалануы мүмкін, қырғыз ағайындарымыз. Бәріміздің де мысалы тарихта бұл бір халық деп айтуға болады. Сондықтан осы тарихымыздың жалпы ашық түрде бәріміздің мысалы керек деп айтуға болады. Оны мысалы болашақ ұрпақтарға да мысалы қалдыратын бір үлкен бір мүмкіншіліктер және мысалы мәдени жағынан біздің өзіміздің қазіргі көрінісіміз, мысалы, кейде біз Орта Азия дегенде тек қана тарихи жағын ғана айтамыз да, мысалы, а болашақ, біздің өзіміздің болашақ проектілеріміз қандай, біздің үлгіміз, біздің жалпы бейнеміз десек, оны біз әлі көрсете қойған жоқпыз, шынын айту керек. Қазір жастарымыз жан жаққа барып жатыр, оқып жатыр, бірақ та оның жалпы қазіргі жасаған істерін ары қарай көрсете білу, ол да бір тағы үлкен бір мүмкіншілік. Ол осына платформаны мысалы жүзеге асырсақ, әсіресе жастарды оған қоссақ, үлкен бір жалпы жаңа Қазақстан деп айтуға болады. Жаңа Орта Азияда, жаңа Орта Азияның жаңа бейнесі қалыптасуы мүмкін. Жақсы, менде бір сұрақ болып отыр, Айдар мырза. Осы соңғы геосаяси ахуал, қарулы қақтығыстар, әсіресе қарулы қақтығыстан бұрын мына ақпарат қауіпсіздігінің өте маңызды екенін айтты. Енді бүгін Қасым Жомарт Кемелұлы да осы аймақтық телеарна интернет сайтын құру ұсынысын да білдірді. Осы жөнінде жауабыңызды айтып өтсеңіз, сосын осымен қорытындылай қояйық. Жалпы біздің қарым-қатынасымызды бұзуды көздеген кезілген іс-әрекетке қарсы бірігуіміз керек деді. Осы ақпарат қауіпсіздігі жайында айтып өтейікші, Орталық Азияның саяси тиімділігі. Шынында да біз бірнеше жыл бойы осына ақпараттық қауіпсіздік мәселесін қозғап жатырмыз. Қазір гибридтік соғыстар болып жатыр мысалы жан жақтан. Сондықтан осы біз біріншіден бәріміздің біргетін себебі жалпы бір-бірімізді жақсы білу, біздің тарихымызды, қазіргі деңгейімізді, не болып жатқанын, жан жақтағы көршілеріміздің жалпы әл-ауқаттарын, істеген істерін, экономикалық, саяси, әлеуметтік тұрмыстарын, бәрін әлі көріп жатқан жоқпыз. Өкінішке орай қазір қарасаңыз, көбінесе ресейлік ақпараттық каналдар соған ғана қарап отырамыз да. Ал мысалы тікелей бірден Өзбекстанда не болып жатыр, Қырғызстанда, Түркменстан, Тәжікстан болсын, басқаларда болсын не болып жатқанын тікелей олардың өз көзқарастарын көру, ол бізге өте пайдалы және өзіміздің жалпы ұлттық сана сезімімізді, ұлттық көзқарасымызды, әсіресе әлеуметтік бүкіл глобалдық жүйеде өзімізді көрсете білу, ол үлкен бір мәселе. Сондықтан біріншіден осы жақын достарымыздан, жақын әріптестерімізден, туыс достарымыздан бастасақ, солардың жалпы телеарналарын көрсек, олардың да ақпараттарында не болып жатқанын байқасақ, солардың үлгісін алып, мысалы, өзіміздің жақсылығымызды көрсетіп, жақсы, сөйтіп көрсетсек болатын сияқты. Рахмет, Айдар мырза, сізге алғысымызды білдіреміз. Аман сау болыңыздар.
Қадырлы көрермен, жалпы Шолпан Ата қаласында өтіп жатқан Орталық Азия мемлекет басшыларының 4-ші консультативтік кездесу жайлы бізге өзінің саяси пікірін білдірген саясаттанушы Айдар Әміребаев болатын. Біз хабарымызды жалғастырамыз. Экономикалық ресурстардың заңсыз шоғырлануына қарсы іс-қимыл мәселелері жөнінде ведомствоаралық комиссия 1,5 айда айтарлықтай нәтиже көрсетті. Қайтарылған қаржы 100 миллиардқа жетеді және бұл жұмыстың басы ғана, дейді еліміздің стратегиялық зерттеулер институтының өкілі Ермек Тоқтаров. Қазақстан экономикалық ресурстардың санаулы тұлғалар қолында шоғырлануына қарсы белсенді күрес жүргізіп жатқан жалғыз ел емес. Шет елдердің қаржылық барлау бөлімшелері, халықаралық ақпарат алмасу желілері секілді еліміздің сенімді серіктестері бар, деп жазды саясаттанушы. Мемлекет басшысы жариялаған жаңа Қазақстанды құру бағыты ең алдымен әділдік пен заң алдында барлығының теңдігі қағидаттарын бекітуді көздейді. Сондықтан мүлікті жекеменшікке беру туралы мемлекет үшін тиімсіз бәсекелестіктен тыс тіпті заң нормаларына қайшы жасалған келісімдер қайта қаралады. Мұндай келісім шарттарды анықтау, оларды сот тәртібімен бұзу, сондай-ақ кейіннен активтерді қайтару ұзақ уақытты қажет ететін үрдіс. Сондықтан заңсыз алынған мүлікті қайтару жұмысында жүйелілік пен табандылық өте маңызды. Өзгеде ақпарат. Атырау облысы теңіз кенішінде жұмысшылар тамақтан уланды. Кен орнындағы іскер мердігер мекемесінің 30-дан астам қызметкері кеше өздерін жайсыз сезінген. Сөйтіп дәрігерлердің көмегіне жүгінген, кейін олардың тамақтан уланғаны белгілі болды. Ал Жылыой аудандық орталық ауруханасында 11 жұмысшы ем қабылдап жатыр. Қазір санитарлық эпидемиологиялық тексеру жұмыстары басталды. Барлық тамақтан сынама алынып зертханаға тапсырылды. Елімізде өткен тәулікте 2000-нан астам адамнан коронавирус анықталды. Алматыда мен елордада бір күнде 650 және 642 адам ауру жұқтырған. Бас шаһар сарыаймаққа енді. Ал Қарағанды облысында 188 адамнан ауру белгілері анықталды. Бүгінде 12000-нан астам қазақстандық ем алып жатыр. 23 науқастың жағдайы ауыр, 3 адам өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Жаһаннан бірер ақпар. Бразилияда бүлдіршіндерге COVID-19-ға қарсы вакцина салына бастады. Вакциналау осы аптада басталды. Осылайша жергілікті билік қоғамдық иммунитетті қалыптастыру үшін аяғына дейін жеткізбек. Жалпы коронавирусқа қарсы екпені Қытайдың Синовагмен әріптестік байланыс орнатқан Бразилияның Бутантан институты өндіреді. 5 жасқа дейінгі балалар коронавирус инфекциясын ауыр көтереді. Ауру кезінде бүлдіршіндердің жағдайы нашарлайтынын жиі байқаймыз. 3-4 жастағы бөбектерді вакциналау арқылы олардың ауруханаға түсу көрсеткішін азайтпақпыз. Португалияда 1000-нан астам адам аптап ыстықтан көз жұмды. Әсіресе қарияларға қиын болып тұр. Өткен аптада сынап бағанасы 40 градустан асқанда елде бірнеше орманды өрт шалды. Сарапшылардың пікірінше климаттың өзгеруіне байланысты бұдан бұлай өлім жетім арта бермек. Сондықтан аптап ыстыққа төтеп беру үшін қоғамдық денсаулық сақтау жүйесіне сай шараларды қолға алуға үндеп отыр. Португалия күннің ысуы қатты сезілетін елдердің қатарында, сондықтан ауарай ысыйтын маусымға барынша дайындалуымыз керек. Техастағы Саммервелл аумағында орман отқа оранды. Өрт 2500 гектардан астам жерді шарпыған. Ондаған үй күлге айналды. Өрт сөндірушілер арнайы қорған шебін құрған. Айта кетерлігі, аумақ әкімшілігі өңірде төтенше жағдай жариялауға өтініш берген. Соңғы бір жылда Ауғанстанда 1,5 мың адам жарақат алып, 700-і өлтірілген. Әсіресе бұрынғы үкіметтің мүшелері мен әскерилер қатты қысымға ұшыраған. Сондай ақ журналистер мен құқық қорғаушылар да зорлыққа тап болды. Біріккен ұлттар ұйымы миссиясы осы ретте халықаралық қауымдастықта ауған халқына жан жақтан қолдау көрсетуге үндеп отыр. Біз жүргізген мониторингтің нәтижесі көрсеткендей, былтыр 15 тамыздан кейін ауған халқы, оның ішінде әйелдер мен қыздар қысымға жиі ұшырайды. Олар өз құқығын қорғай алмайды. Ауғанстан адам құқығы мен бостандығына қатысты бірқатар халықаралық келісімге мүше мемлекет болып қала береді. Мен қазіргі билікті баяндамада келтірілген мәселелерді шешу үшін қажетті шараны қолға алуға шақырамын. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша Ауғанстан халқының 60% гуманитарлық және медициналық қолдауға зәру.
Microsoft техникалық тобының жұмысы қалыпқа келе бастаған мәлімдет. DownTikTok.com ресурсының мәліметі бойынша, кеше шығыстың уақытымен шамамен кешкі 10-да 4800 адам Microsoft тиімді істен шыққанын айтып хабарласқан. Жалпы еске сала кетсек, былтыр қазанда Meta платформасында осыған ұқсас жайт болған. Сол кезде WhatsApp, Instagram, Messenger істен шығып, адамдар бір-бірімен байланыссыз қалды. Құс шемі қымбаттап кетті. Бұл осы саладағы кәсіпкерлердің қалтасына салмақ болып тұр. Мұндай ақпарды 9-шы халықаралық құс өсірушілер форумында Қазақстан құс өсірушілері одағының президенті Руслан Шәріпов айтты. Оның сөзінше, бұл салада жабдықтардың барлығы елімізге сыртан тасымалданады. Керек жарақты алуға валютаның жоғары құны өз әсерін тигізіп отыр. Ал Ресей мен Беларусь елдері құрал жабдықтарды өздері қамтамасыз еткеннен кейін баға бойынша бұл елдермен бәсекелесу қиынға түсіп отыр деді. Проблема это с кормами. Қазіргі кезде құсқа арналған жем бойынша проблема байқалып отыр. Осы орайда Ресейде, Беларусь, Армения және Қырғызстанда да біздегі сияқты мәселе бар. Құс жемінің бір тоннасы 180-190 мың теңгеге жетті. Егер құс жемі арзан болса, онда біздің өнім де нарыққа төмен бағамен шығады. Павлодарда саяжай шаруашылығындағы үйлердің орнына мектеп пен балабақша салынбайтын болды. Шаһар басшылығы бұл жерге 140 орындық балабақша мен 600 орындық мектеп салуды жоспарлаған еді. Баспаналар үшін алаңдаған жұрт наразылық білдірді. Осыған байланысты жауапты мекемелер шешімін өзгертті. Олардың айтуынша, әзірге білім беру нысандарын тұрғызу үшін жобалық сметалық құжат әзірленген жоқ. Бұзылуы тиіс үйлердің орнына берілетін өтемақы көлемі де белгіленбеген. Жалпы бүгінде шаруашылық аумағында 900-ге жуық баспана бар. Қала әкімі бағбандармен жүздесіп мән-жайды түсіндірді. Тұрғындардың басым бөлігі қарсы болса, саяжай аумағында ештеңе салынбайды. Учаскелері қол жинау керек. Егер халықтың 1/3 бөлігі дауыс берсе, әлеуметтік нысандар тұрғызылмайды. Абаттандыру жұмыстары да жүргізілмейді. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.